Ассалаумағалейкум достар, қалайсыздар, амансыздар ма? Бұл біліп жүр YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге Instagram аккаунтты қалай өшіруге болады. Яғни сізге Instagram аккаунтыңыз көбейіп кетсе, немесе өзіңіз өшіріп басқа бір аккаунт ашқыңыз келсе, Instagramды толықтай 100%-ға өшіріп тастау үшін оң жақ төмен жақтағы өздеріңіздің аккаунтыңызға барасыздар. Одан кейін оң жақ жоғары жақтағы үш сызықшаны басасыздар. Бірінші тұрған настройки и конвенционалность барасыздар. Центр аккаунт өтесіздер. Мына жерде личное деген, яғни өзіңіздің жеке ақпараттық бөліміңізге өтесіздер. Осы жерде владение управление аккаунты деген бар, осыған барасыздар. Деактивация или удаление аккаунтты мүлде өшіріп тастайтын болсаңыздар, удаление аккаунт басып продолжить дейсіздер. Себебін сұрайды. Себебі басқа деп бассаңыздар да болады, немесе создан второй аккаунт деп басып өшірсеңіздер де болады. Осы жерге парольдеріңізді енгізесіздер. Парольдерін міндетті түрде білулеріңіз керек. Осы жерге бағанағы жерге парольді енгізесіздер. Парольдеріңізді міндетті түрде білулеріңіз қажет болады. Себебі парольді білмесеңіздер аккаунтты өшіре алмайсыздар. Біліп алыңыздар, содан кейін бар Instagram аккаунтты мүлде өшіріп тастайсыздар. Міне, видео пайдалы болса лайк басыңыздар, каналыма жазылыңыздар. Сіздерге пайдалы ақпараттармен бөлісіп отырамын.